Елімізде 2012 жылдан бері аталып келе жатырған атаулы күн 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне арналған ел тірегі елбасы атты көрме ұйымдастырылып отыр. Көрменің мақсаты еліміздің еңсесін биіктетіп, алаш абыройын асқақтатқан мемлекетіміздің іргетасын қалаушы, ғаламдық бастамалардың бастаушысы, кемел елді келешекке жетелейтін игі істердің қолдаушысы елбасымызды келешек жас ұрпаққа таныту, ұлы тұлға ретінде үлгі тұту. Сондай-ақ көрмедегі президентіміздің кітаптарын оқырмандарға насихаттау. Осы мақсат аясында мен сіздерге елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмірбаян кітабымен таныстырып өткім келеді. Бұл кітапта Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жас өспірім кезінен бастап ауылдағы қарапайым кезінен ұлт көшбасшысына дейінгі өмірі баяндалған. Сонымен қатар бұл кітапта фотосуреттер және құжаттардың түп нұсқасымен мәндес материалдар берілген. Бұл кітап көпшілік оқырман назарына арналған.